Компьютерден алыс отыр, телефонды ұстама, қарама дейтін едік үйдегі қыздарға. Қазір барлығы өзгерген. Теледидардың алдына жақын отыр, телефоныңды қолыңа ал, компьютеріңе қара, сабағыңды оқы дейтін болдық. Біз осыған мәжбүрміз. Тіпті мен де қазір ғашықтықтан емес, қашықтықтан емес, қашықтан сұхбаттасуға мәжбүр болып тұрмын. Себебі өмір бұрынғыдай емес, өзгерді ағайын. Оның өзгергенін сіздердің де көздеріңіз көріп, бәрін бағамдап байқап отырсыздар. Армысыздар, бұл карантин хабары. Атауынан қорықпаңыздар, біз тек қана карантиндегі ағайынның қал жағдайын білмекке онлайн сұхбатқа шықтық. Ендіше менің бүгінгі қонағым, бүгінгі сұхбаттасатын жан, ол Жетісу өңіріндегі жас ақындардың көшін бастап жүрген жуырда ғана алғыс атты пышақтың қырындай болса да жинақтың авторы, тамаша ақын Азамат Нұрмұханов. Азамат, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, жақсы. Мені жақсы естіп тұрсыз бе? Жақсы естіп тұрсыз. Иә, бүгін осылай сұхбаттасуға тура келіп тұрсыз бен. Қол алысып, құшақтаспасақ та, бүгін бір емен жарқын отырып, сырласайық, сұхбаттасайық, сіздің өлеңіңізді, жырыңызды тыңдайық деп арнайы осы сұхбатқа шақырып отырмын. Уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет. Сіздерге рахмет. Карантин қалай өтіп жатыр? Жалпы үйде отырып қалатындай жағдай емес қой қазір? Иә, қазір үйде отырып қалатындай жағдай емес, бірақ енді карантиннің аты карантин ғой. Шамамыздың жеткен жеріне дейін сақтық шараларын сақтап, бұрынғыдай емен жарқын емес енді. Ағайын туысты аралап жүре алмайтын болып қалдық, көршінің есігін қара алмайтын болып қалдық деген сияқты осы төңкерегені паналап отырмыз қазір. Әрине. Үйден шықпауға тырысамыз. Әдетте ақындар, әншілер той томалақтың гүлі болатын, соның ортасын қыздырып жүретін соңғы рет тойға қашан бардыңыз? Соңғы рет былтыр 2019 жылы наурыз айында бар. Бұл шындығыңыз ба? Бұл шындығым. Карантин басталмай тұрып, наурыз айының басында. Қызмет жағы қалай болып жатыр? Қызмет жағы жақсы. Қазір сол карантин басталғаннан кейін онлайнға көшкеніміз, онлайн арқылы жұмыс жасап жүргеніміз. Қазір осы бір айға жуықта қалды. Жұмысқа барып келіп жұмыс жасап жүрміз. Енді алла қаласа алдағы уақытта концерт тағы басқасын басқа беруімізге рұқсат етілетін деген бір сыбыстар бар. Енді соған солай болса екен деп үміттеніп отырмыз. Жақсы, енді көрермен түсінбей қалуы мүмкін. Мен білгенмен сіз өзіңіздің қызметіңізді айта кетіңіз. Қай жерде қызмет етесіз, кім болып қызмет етесіз? Мен осы Алматы облысы Талдықорған қаласындағы Сүйінбай Аронұлы атындағы филармониясының Мұқан Төребаев атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрінде контрабас деген аспапта ойнаймын. Әртіс, оркестрант әртіс. Жақсы, енді Азамат, ақындығыңызды енді дүйім жұрттың барлығы білмесе де, жалпы айналаңыз осы өлеңге құштар, өнерге құштар азаматтардың барлығы дерлік аға буын ақындар сізді таниды, жастармен қатар жүрсіз. Енді мынау контрабас деген аспап туралы айта кетсеңіз, қазақ қызға бермейтін аспапты сіз қалай таңдап алып жүрсіз? Иә, ол контрабас деген аспап негізі еуропалық аспап дейді ғой, еуропаның аспабы. Иә. Мынау енді қобыз контрабас деп қазақ оркестріне қосқан бұны өзіміздің Ахмет Жұбанов атамыз. Содан бері аллаға шүкір қобыз контрабас аспабы болды. Осы қазақ ұлттық оркестрінде өзіндік үнімен ерекшеленіп өзіндік үлесін қосып келе жатқан аспап. Бұл аспапқа мен 2002 жылы осы Талдықорған қаласында Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжін оқуға түсуге келіп, сол жерге оқуға тапсырғанда домбыра деп тапсырғанбыз. Енді біз ауылдан келгеннен кейін домбырадан басқа аспапты аса біле қоймаймыз ғой. Әрине. Онда осы музыкаға түсудегі мақсатымыз сол баяғы әнші болсақ, ән айтсақ деген мақсат қой енді біздікі. Ол кезде аспаптарды игеру, аспаптарды ойнау дегенді аса бір біле қоймаймыз. Сондықтан сол домбыра аспабы деп тапсырғанбыз. Бірақ енді алланың қалауымен домбыра аспабына жаңағы балалар толық болып кетті де орны бос емес. Жалғыз бос орны ол контрабас аспабы болыпты да, сол контрабас аспабына менің
ыңғайым келіп тұрған екен. Сол контрабас аспабына бөлікті сол колледжде. Содан күзде келгенде осы контрабас аспабын ең алғаш көрдім. Содан бері алғаш танысып, шамамның жеткеніне дейін игеруге тырысып, алғашқы ұстазым Ертай Батыр Қамыш деген сол кісі сабақ берді. Содан бері Аллаға шүкір ақырын-ақырын контрабасты игеріп, ары қарай жалғастырып, ең соңы жоғары оқу орнын бітіріп бірақ келген жайымыз бар. Қазір сол контрабастың арқасында нан тауып жеп отырсыз. Әрине. Аха. Енді менің айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Қазір менің ол жақсы өзімнің жақсы көретін аспабыма айналған. Контрабас аспабы өзінің қоңыр үнімен, төменгі дыбыстарымен ерекшеленеді. Ол қанша үлкен болғанымен қазақтың даласының қоңыр сазына жақын дыбысы. Сондықтан мен өзім жүрегімнен орын алған аспап деп айта аламын. Мұқағали айтады, Азамат. Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта дейді. Барлық тақырыпқа өлең жазып жүрсіз ғой, дәл осы сүйікті аспабыңызға жазған өлеңіңіз бар ма? Мына жинақтың ішінде. Бар. Осы аспапқа арнап жазған өлеңім бар. Контрабас аспабы деген. Онда өлеңді содан бастайық та қызық болсын. Контрабас аспабынан бастаймыз ба? Сөйтейік. Бұл өлеңді мен Астанада оқып жүргенде, Өнер университетінде сол кезде жазған едім. Аха. Ондағы жазғанымда да сол жаңағы көп жағдайда осы аспапты түсінікіремейтін, аспапты біле қоймайтын менің жан-жағымдағы туған туысқандар, дос-жорандар жаңағы келекетіп, мазақ қылып деген сияқты аспабың өзінен дәуекен қалай көтеріп жүрсің, артына тығылып қалмайсың ба деген сияқты жаңағы мазаққа айналдырған кезде соларға бір жауап сияқты. Аха. Жауап болсын деген сияқты сол жазған өлеңді оқып беруге рұқсат етіңіз. Жақсы. Үні қоңыр тыңдасаң жалықпай бір, жұмбағыңды қаншама жаны ұқпай жүр, кең құшаққа сыйғызып ойнағанда әуеніне тербеліп қалықтай біл, тыңдай түссең кетердей талып етің, дыбысы бар ұққанға жаны көтін, бұл аспапты ойнауға керек сірә, ести білу әуенді қабілетің. Саусағыңды тұрасың ырғап бөлек, әуезіне пендені ымдап бөліп, бұл аспапты ойнауға жүрекпенен сезінетін ерекше ырғақ керек. Әсерімен тұрғанда балын демеп, тұла бойды шарпиды жалын бөлек, бұл аспапты ойнауға ең әуелі құштарлық пен табиғи дарын керек. Сезінгенге аспапта жылу бөлек, оның қоңыр дыбысын ұғу бөлек. Әуеніңді тыңдаған жан бол сезігер, жүрегіне жеткізе білу керек. Па, керемет. Азеке, қазақ тарихында контрабасқа тұңғыш өлең жазған сіз шығарсыз. Тарихта алтын әріппен қаласыз ау мына өлеңмен. Солай ақ болсын. Енді жаңа айтып қалдыңыз. Онлайн концерттер береміз деп. Көрерменнің қошеметін сезінбей, бұл концерт қалай өтеді екен, қалай болады екен? Әрине, өте бір түрлі, қалай десем болады. Қошемет жоқ болғаннан кейін, көріп отырған көрермен болмағаннан кейін, жаңағы көңілдің қошы да болмайды екен. Төрт құлан тең емес сияқты, жан дүниең бос сияқты. Бір қамалы боп, өзіңмен өзің сырласып отырған адам сияқты болып, сондай бір күйге жеткенсің. Дегенмен адамның, халықтың, елдің қошеметінен, шапаларынан асқан шапағат та, махаббат та жоқ екенін сезініп жатырмыз. Карантин арқылы біраз дүниені көкіректен ұшырдық, біраз дүниені көкейге қондырдық. Тамаша. Кішкене әрірек отырсаңыз камераға, жақын емес, иә. Ара қашықтық сақтап отырайық. Біз қашықтан сұхбаттасып отырмыз ғой. Онлайнда да қашықтық сақтайық. Жалпы көшеде, сыртта жұмыс орнында сақтық шараларын қалай жасап жатырсыздар? Енді шамамыздың жеткен жеріне дейін жаңағы нұсқаулықтардың барлығын орындауға тырысып жатырмыз. Маскамызды тағып жүрміз. Мұнымызға дәрімізді жағып жүрміз деген сияқты.
жаңағы антисептигімізді қолданып жүрміз. Шамамыздың жеткен жеріне дейін енді. Сақтық шараларын сақтап жүрміз. Азамат, көрермендеріміз үшін өзіңіздің туып өскен өңіріңіз жөнінде айта кетсеңіз, менің қолыма тиген мына алғыс жыр жинағыңыздың үшін кеше өзіңізбен сұхбаттасатын болғаннан кейін оқып танысып шыққан едім. Сол жерде Жамантас туған жерім деген екенсіз, Алакөл өңірі сияқты. Я мен осы Алматы облысы Алакөл ауданы Қызылғайың деген ауылда туып өстім. Сол Қызылғайың ауылында мектепті бітірдім. Жалпы өмірге келген жерім ол өзіміздің Алакөл ауданының Жамантас жайлауы. Сол Жамантас жайлауында кешке қой келетін уақытта анам босанған екен сол жайлауда Жамантас деген қазақ үйде кәдімгі. Туған жерге қаншалықты жиі барып тұрсыз? Дәл мына карантин уақытында ол жақпен қарым-қатынас үзіліп қалған жоқ па? Бір жылға жуықтап қалды осы карантин басталғалы, мен ауыл жаққа ат басын бұрған жоқпын әлі. Не себеп болды? Төрт қабырғада қамалып қалдық. Көп жағдайда ағайын туыстан кішкене алшақтап қалдық. Жаңа көкіректен ұшырдық деп жатқаным өкпе, наз, реніш дегеннің бәрі бос екенін түсініп жатырмыз. Осыны көкіректен ұшырып жатырмыз. Жаманшылық, пендешілік деген дүниелердің барлығын көкіректен ұшырып, көкейге адамның қадірінің қаншалықты қымбат екенін қондырып жатырмыз. Ата-ананың қадірінің қаншалықты қымбат екенін, қолыңдағы барыңның қаншалықты бағалы екенін біліп жатырмыз. Осы карантин осындай дүниелер бізге құтырды. Бет аулақ, ертерек осыдан құтылайық, ел аман жұрт тыныш болсын деген тілекте жүрміз ғой бәріміз. Ар жақтан балалардың дауысын естіп қалдым. Кішкентайларыңыз неше, отбасыңыз туралы айта кетсеңіз. Аллаға шүкір, қазір үйленген жолдасым бар, үш қызым бар. Есімі Аңсаған, қазір жанымда, келе. Аңсаған, бірінші сыныпқа барып жүр. Сәлем Аңсаған. Сәлемет сізге. Сабақ қалай, неше оқиды? Жақсы. Неше оқисың? Қай сыныпта оқисың? Мен оқимын. Оқу қалай болып жатыр? Кезекші сыныпта мектепке барып оқып жатыр ма? Жоқ, үйден оқытып жатырсыздар ма? Жоқ, бірінші сыныптар мектепке барып оқып келіп оқып жүр. Ол жақта сақтық шаралар қалай болып жатыр екен? Ол жақта да өте жоғары деңгейде деп айта аламын. Маскалары, антисептиктері жаңағы барлығы уақытылы тексеріліп, уақытылы қадағаланып отырады. Барғанда да барлық бала емес, жаңа аралары сақталған. Бәрі қатаң. Алма ағашынан алыс түспейтінін жақсы білетін халықпыз ғой. Жалпы өлеңге қалай? Өлеңге деген талпынысы бар. Онда біз бір өлеңге қолқа салсақ, мүмкіндік бар ма? Бір өлең оқып берсін онда. Жақсы, тыңдайық. Күздің демі салады атыраптан, жаздың сөніп барады оты жаққан, сабағынан үзіліп түседі де, жердің бетін жабады жапырақтар. Күзге құшақ жайғанымен дала түні ұнамайды мұңлауын салатыны. Батартыны жаныма жапырақтар табан астатталып қалатыны. Әй, жарайсың. Баяғыда апайларымыз айтатын еді, өстіп өлеңіміздің әр жерінен ұмытып, есімізге салып айтып тұрғанда дайындалған екенсің, еңбектенген екенсің, арық бес қояйын деп. Баланың талабын жықпайын, мен семіз бес қояйын, бірақ келесі жолы жақсылап жаттап алатын бол. Азеке, өзіңіз мектепте қалай болды оқу үлгеріміңіз? Мен мектепте жалпы жаман оқыған жоқпын. Мектепте 9-шы сыныптың аттестатында менде 3 жоқ. Барлығым 4 пен 5 жақсы оқып бітірдім. Бұл эфирді мұғалімдеріңіз де көретін, есіңізге салық қояйын, сондықтан шындықты айтайық. Шындығы сол.
Жақсы, тамаша. Енді карантинді айтып жатырмыз, оқуды айтып жатырмыз, өнерді айтып жатырмыз. Білеміз, сіз республикалық, облыстық жыр мүшайраларына қатысып жүресіз. Қазір мүшайралар қалай болып жатыр өзі? Қазір онлайн мүшайралар өтіп жатыр жалпы. Көптеген мүшайралар қорытындылары шығып, жаңағы табысталып жатыр жүлделері. Бірақ мен өз басым осы карантин басталғалы ешқандай мүшайраға өлең жіберген жоқпын. Себебі мүшайра дегеннен кішкене іргемді алыс ұстауға тырысып жүрмін. Қазіргі таңда себебі бір тақырыппен шектеліп қалу немесе сол мүшайраға бола өзіңді қиына кеп отырғызса бір ақша үшін болмаса бір сыйлық үшін жаңағы өзіңді мәжбүрлеу былай айтқанда. Сондай дүниелерден кішкене одан да мен еркін өзімнің ішкі дүниемдегі, ішкі әлемімде болып жатқан дүниені қағазға қондырғым келіп, және осы елдің осындай алаң елең шақта бір қомақты жүлде үшін болмаса бір сыйлық үшін отырып өлең жазып сол мүшайраларға қатысуға аса бір ниетім болмады сөзін шыны керек. Содан кейін осы керісінше осындай алаң елең шақта халықтың еңсесін көтерейін, халыққа бір тамшыдай болса да қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да үлес қосайын, халықтың түсіп кеткен еңсесінің көтерілуіне үлес қосайын, халықтың ойын жақсы болуына және де бірінің бірі бір ауыз сөзбен жұбата алуына өлең жазайын деген ниетпен. Ағайынның көңілі үшін сол ағайынға дем берейін деген азаматтық пікіріңізге разымыз. Жақында бүкіл ел әлеуметтік желіде ту жамылып, тулап жазба қалдырып жатты. Жалпы осы халық ішінде туып жатқан осындай дүрбелеңдерге көзқарасыңыз қалай? Осыған дейін де жер сатылады дегенде де шырқырап шырылдап күндіз күлкі түнде ұйқы көрмей өлең жазып әлеуметтік желілерге салып біраз ішкі дүниемізді, ойымызды бөліскен болатынбыз. Кешегі ту жамылып, туымызды жерге таптап, рухымызды сындырып жатқанда онда да текке қарап қалған жоқпыз. Осы әлеуметтік желі арқылы өзіміздің айқайымызды бөлісіп, біздің қолымызда не бар? Біздің қолымызда қалам мен сиядан басқа, сөзден басқа не бар? Осы сөзімізді қару қылып ұстап жүрген азамат ретінде сол біраз ойымызды әлеуметтік желі арқылы бөліскен болатынбыз. Дегенмен енді жаның ауырады, жүрек сыздайды, намыстанасың, кейде ойлайсың, біз кешегі батыр бабалардың ұрпағы емес пе едік? Біздің бабаларымыз білектің күшімен, найзаның ұшымен осы ұлан ғайыр даланы жалап қалған жоқ па? Олардың жүрегінің түбінде түгі бар емес пе еді? Біздің сол рухымыз қайда? Біздің сол намысымыз қайда кетті деген сұрақтар қатты мазалайды. Бейбіт заманның бақытты ақыны болыңыз. Осы іштегі шерді, жүрекке толған назды наланың барлығын төккен өлең бар шығар. Өлеңге кезек берейік онда. Бір екі өлең оқып берейін. Жақсы, тыңдайық. Қатарынан. Мархабат. Жүрекке мұң жүктеп, төксек те біз жасты, еңсемізді тіктеп көтерейік басты, жаңалыққа небір ауырғаны бауыр, өзгелерге жеңіл, өзімізге ауыр. Сүрсекен ізгел, асықтарын алшы, бұл індетпен біздер күресейік қарсы. Біз бірге қарсы тұрсақ, жығалмайды жарға, алайықшы бір сәт өзімізді қолға. Қанағат деп барға, тарылмасын тыныс, салайықшы жолға ойымызды дұрыс. Айналайын елім, сынаса да өмір, бар тілегім менің, налымасын көңіл, жұпар аңқып жалғыз, ем болса да жанға, жар болсыншы жалғыз, қазағыма Алла, ел жұртыма Алла. Бәрекелді.
Alanım da artadı, elinim de, janarım da beymelim, sönürüm de. Сәтті ойлардың маржаны таязында, тәтті ойлардың інжуі тереңінде. Таң атырып үмітпен, күн батырып, күліп-күдіп тұрады ырғатылып. Құндақтаймын бесікке арманымды, үнғатпаймын жалғанға тіл қатырып, тұрып тіле дегендей жатып сұра. Тұрғансынды кідіріп уақыт мына, ақ пен қара арбасқан бес күн досы бақытсызда емеспін, бақытты да. Саялыдай көрініп, аялыдай, бір қорқыныш құшағын жаядыдай, бұрынғыдай тартпаймын езуімді, қуанбаймын бүгінде баяғыдай. Ұйқы қашып толғанда ұртым алаң, жұбанышты табамын жыр тұмадан, жыратқаннан тілеймін күндіз түні, болса екен деп, ел есен жұртым аман. Тамаша, Азамат осы жерде бір заңды сұрақ туады. Ақындардың көбінің аузында ұйықтап жатамын да, оянып кетемін де, атып тұрып қағаз бен қаламымды алып жазып жіберетін кездерім болады. Таңға жақын келеді, түннің ортасында келеді дейді. Осы қаншалықты рас? Мен өз жеке басымды айтайын. Бір дүниелер ойда жүреді. Бір ұйқастар жүреді. Мынау елде болып жатқан дүниелер, бір қуанасың, бір мұңаясың. Соның барлығында бір өлеңнің жолдар ішінде саған маза бермей жүреді. Сол өз бір сәті болады оның. Ол түн бе, ол таң ба, ол күндіз бе, ол кешкі ме, кешкі уақыт па, ол қарамайды. Өзінің бір сәті болады, келеді, ағыл-тегіл болып келеді. Сол уақытта сен қолыңа қаламды алып, соны дер кезінде өз уақытында қондырып алсаң, қондырып алдың, қондырып ала алмасаң, сол ой қалғанымен сол кездегі ағыл-тегіл келген дүние ұшып кетеді. Сондықтан сол бір дүниелер мен өз жеке басымда ішкі әлемде айналып, мені маза бермей, бір ойлар, бір өлімнің жолдары қайта-қайта бетіп, өз егіме келіп, құлағыма келіп, сөйтіп жүреді, тілімнің ұшына келіп деген сияқты. Содан өзі бір сәті келгенде қағаз бетіне қонады. Ондай уақытта отбасында да бір жайлылық болу керек шығар? Міндетті түрде. Жұбайыңыз қалай қарайды? Жақсы қарайды, жақсы түсінеді. Мен осы шығармашылығыма деген көзқарасы өте дұрыс. Сондықтан мен бүгін өлең жазуым керек, немесе бір тұрып өлең жазайын деп тұрып кеп ниеттеніп жатқан болсам, ол міндетті түрде маған барлық жағдайды жасауға қолынан келгенше тырысады. Тамаша, енді бұл өнер атадан жұғады ғой әдетте. Қан арқылы беріледі деп жатады. Әулетте кімде ақындық бар еді? Мен өзімнің туған әжем, марқұм, мен өзім әжемнің тәрбиесінде өстім. Сол әжемнің қолында тәрбиесінде өскеннен кейін мен өз жеке басым батырлар жырын оқып өстім. Көптеген ақындардың өлеңдерін оқып өстім. Көптеген жазушылардың шығармаларын оқып өстім. Соның барлығын әжем марқұм оқытып қойып, өзі ұйықтап жатқан сияқты болатын. Сол жағы оқып келе жатып тоқтап қалсаң, әжем марқұм тамағын қырнап деп қалады жаңағы. Сонда ояу екенін білесің, ары қарай оқи бересің. Осындай тәрбиеде өстік. Сол әжем марқұмның өзінің барған жерінде, отырған отырыстарда ойынан шығарып, әндетіп, әнің сөздерін ойынан өзі құрап, айта беретін бір қасиеті болған. Одан кейін мен өзімнің туған әкем бүгінде Аллаға шүкір бар, өлең жазатын, ол кісінің де ақындығы бар. Одан бөлек тағы да бір айта кететін мәселе, ол мен Жамантас жайлауында дүниеге келдім деп айттым жаңа. Сол Жамантас жайлауында мен дүниеге келгенде менің әке шешем бүгінгі қазақ еліне, бүкіл республикаға, әуелі әлемге танылып келе жатқан біздің жангелді Немеребаев Темешұлы ағамыздың туған анасы ақын болған. Сол Темеш жангелді ағамыздың әкесі Темеш атамызбен біздің әке шешеміз қатар отырған екен, екі қазақ елі. Жамантас жайлауында.
Сол кезде мен дүниеге келип, өмүрдүн эсигин ачып чыгып өмүргө келген кезде, жаңгы Жангелди агабыздын анасы мени жерден көтөрүп алган, киндигимди кескен. Осынын барлыгы маган асер эткен болуу керек. Энди азамат, сүт менен бирге сүйөккө сиңген бул өнөр калай да болсо да жарып чыгат, ал жарып чыкты да, лайым осы кагаз менен каламды жаныңызга серик этип, онун жемисин өзүңүз де эл де көрсүн деген бир тилек айтайык ошо жерде. Тас калаанын төрт кабыргасына камалып отурмун дейсиз. Өзүңүз койшунун баласы экесиз. Жамантас атты үлкөн сондай казактын бир көркөм керемет табигатында дүйнөгө келдиңиз. Осы тас калада жүрүп, салафан сыйрлардын сүтүн ичип, каңылтыр казандардын этин жеп жалыккан жоксуз ба? Аулга кашан барасыз? Жок, бүгүнкү таңда Аллага шүкүр менин аке шешем осы Талдыкорган каласынын жанында Үчтөбөнүн ар жагында бир фазендада аке шешем мал багып отур. Казыркы таңда Аллага шүкүр аке шешеме жии барып келем. Жетисине 3 ирет 4 ирет барып келип отурамын аке шешеме. Сүтүмүздү да, майыбызды да, куртумузду да сол кишилер этимизди да камтамасыз этип отур, Аллага шүкүр. Сондуктан энди арасында болот энди. Алып каламыз кейде. Салафанын ичиндеги сүттө деген сыяктуу жана. А булай башка вакыттардын барлыгында Аллага шүкүр, Кудайга тәубе, аке шешебиз жанымызда барып келип, жанагы өзүбүздүн сүт майыбызды, эт куртумузду табигый. Жақсы азамат, сізбен біз жарты сағат уақытқа жақын сұхбаттастық, сырластық, азды кем ой бөлістік. Бізге келісім беріп, дәл осы уақытта онлайн сұхбатқа шыққаныңызға алғысымызды білдіреміз. Сізбен бізді тамашалап отырған барша көрермендерге дәл мына карантин уақытында айтар тілегіңіз болса, мархабат. Сіздерге рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Мынау табыстарыңыз берекелі болсын. Осы Жетісу телеарнасы тынбай жұмыс жасап жатқанын көріп отырмыз. Жетісу телеарнасына толағай табыстар тілейміз. Біз енді үйде отырғаннан кейін Жетісу телеарнасын міндетті түрде қараймыз. Жаңа таң жарықтан бастаймыз. Жұмысқа кетеміз. Жұмыстан келгеннен кейінгі жаңалықтарын көреміз. Сыралғысын көреміз. Абай 175 деген бағдарламаларын көреміз. Енді айта берсем, барлығы енді шамамыздың жеткен жеріне дейін Жетісу телеарнасын қарап отыруға тырысамыз. Жетісу телеарнасы толағай табыстарға кенеле берсін деген тілек айтқым келеді. Дүйім елді, дүйім жұртты жақсы жаңалықтарымен қуантса екен. Жақсы жаңалықтарымен жақсы жаңалықтарға жаршы болса екен деген ниетіміз бар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен. Төңірегіміз түгел, бауырымыз бүтін болса екен. Осы өсіп келе жатқан бүлдіршіндеріміздің, балаларымыздың болашағы баянды болса екен. Қазақ елінің ертеңі ертегідей болса екен. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған күн ертерек туса екен. Міне осындай біз тілек туғанымыз. Мен енді бір өлең оқып берейін. Сонымен нүктесін қояйын. Жақсы. Сергімейсің сейілмей тұман ішкі, алаң алға бастырмай тұрады істі. Желден жүйрік уақытқа ілес алмай, әр сәтіңнен іздейсің қуанышты. Салыстырып алтынға жақұтыңды, күйбең тірлік ұрлайды уақытыңды. Жайғасардай түріңе өзі келіп, әрлі күннен күтесің бақытыңды. Өмір солай өтеді мерекелі, оң деп ойлағаныңды керетеді. Жеткізе алмай ешқайда ырзығыңды, жаратқаннан тілейсің берекені. Күні көктем, жаз сынды бөтен гайы, мен де сендей пендемін шекер ойы. Қуаныштың, бақыттың, жақсылықтың жақсы ойында екен ғой. Мекен жайы. Керемет, қаламыңыз ұштала берсін, шабытыңыз шырқай берсін деген тілек айтайық. Қызым жаным, қызығым сенен тәтті, жүзім балым, қуанғаның күлгенің ашық аспан, қаламаймын күн көзі бұзылғанын деп жазған екесіз жаныңыздағы ақмоншағыңызға. Лайым сол бақытты балалық шақпен
Аспандарын ешқашан бұлт торламасын. Сізге тек қана амандық тілейміз. Үлкен рахмет. Әумен рахмет. Үлкен рахмет. Қадірлі ағайын, мен сіздермен дәл осы жерден қоштасамын. Біз сіздер үшін онлайн сұхбат жасадық. Сіздер біз үшін үйде болыңыздар. Амандықта жүздескенше сау саламат болыңыздар.